Kaç san gerek? Kaç san sizge 250. 250. Gidesizler, әрі biz сол санды анықтады біз береміз. Ana indeksle жазбайық, тік жақшаға алып Олай да болады. Тік жақшаның өзінде мән деп барып, сіз өзіңіз мәнді анықтауға мысалға мынандай да print аның орнында, например, мақпал болса, точка индекс жаңағы мақпалдың адресін көрсетіп береді да. Мақпалыңыз сізде бір индексте былай тұр да. Мақпал. Мысалы, живой бірден. Мақпалдың адресі осының ішінде отыр. Өтір болады ғой. Жақын жазылған кезде. Сол кезде мынау өзің бір элемент. Мәтін түріндегі бір элемент. Сіз екі беретін орнына мақпал береді. Деп жазамыз, сонда адресін көрсетеді. Сол мақпалда адрес индексі. Адрес индексі салып отыр. Қайтпас деп шығып тұрады деген астында принтке. Қайтпас, көшер ма көшесті. Осы массив элементтердің бөлшегімізден біз максимум минимум мәндерін анықтайтында кейде мәндерді сұрап жатады есепте. Ең үлкен мәнді анықтаңыз, немесе ең кіші мәнді анықтаңыз деп жатады. Сол жағдайларда біз осы массивтің өзінің ішінде берілген элементтердің ішінен үлкен салыстыру кезінде үлкен элементті немесе кіші элементтерді анықтау үшін мына бір әдісті қолданып кетуге де болады. Макс мин деп. Принтті одан кейін жазып кетесіздер. Мысалы, бізде макс мин деген қысқартып жазылған мәндер арқылы біз көрсету салуға да болады. Принт деп жазса да сразу. Принт деп жазуға да болады. Үш ақшаның ішінде А дейміз да макс, иә? Бола ма? Немесе осы жерге минимум деп қойсақ болады. Минимум мәндерін анықтау. Жазып кете берсеңіздер. Немесе оны былай барып жазса да болады. Оқушы түсінетіндей мәндерді қайталап отырып та, ол кезде сіз А дейсіз да тең деп максимум мән немесе минимум мән деп былай көрсетеді. Жоғарыда сізде берілген мына элементтерді оқушыға ерінбестен қайталап көрсету үшін. Осылай анықтап көрсетпейді. Бізде анықтап көрсету үшін бізде екі өлшемді массивке бір мысалы көрсетіп қазір қарастырамыз. Әлі біз бір өлшемді массивтің ішіне кіргеніміз жоқ оқуға. Біз қазір мысалдарды қарастырып кетіп бара жатырмыз. Өйткені жаңа ғана сіздер тест тапсырған кезде сол тесттің ішінде осы сияқты сұрақтар бар еді. Соған біз кішігірім тоқталып барып, одан кейін оқулықтың ішіндегі бір өлшемді массивтің өзін біз толық деңгейде қарастыру жағында айтып кетеміз. Енді мен біраз нәрселерді өзім ретінде жазып алғаным сіздерге керек болады деген нәрселердің бәрін.
массив элементтеринде. Біз жаңа тізімнің өзін мутацияланған дедік қой. Өзгеріс жасалуына береді. Қанша өзгеріс жасасақ та, ол өзгерісті қазір өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл қатып қалған массив элементтер емес, бір өлшемді массивтен екі өлшемді массив, немесе екі өлшемді массивті біріктіріп бір өлшемді массив қылып шығару мүмкіндіктерді қарастырады кейде. Сол үшін қазір осы жоғарыда беріліп тұрған массив элементтерінің ішіндегі мәнді өзгертуді қарастырады. Индекстеу арқылы беріп, сол индексте тұрған мәнді басқа бір мәнмен алмастыруды. Мысалы, бұл жерде 30 деген сан тұр, иә? Осы сан қай индексте тұр? 4, 0, 2. Сол индексте тұрған мәнді біз алмастырайық басқа санмен. Ол кезде сол индексті өзін көрсетуге не жасаймыз? А тең дейміз, естиміз? индекс 0, 1, 20, 2-ні көрсетеміз да, соны алмастырып дейміз. 99 бен, мысалы. Ол мына санның орнын 99 меншікте болады. Ауыстырып жіберем ғой. Иә, орын ауыстырады да, соның орнына меншік дейді. Адан алып тастайды да, орнына 99 меншік дейді. Сен бірінші жазып жоқ болған соң. Мен сізді 10 минут жарты сағат, 1 сағат эксперимент көремін. Дауысынан айналайын болады, бұл не деген? Бұлай жазбақшы. Ол уже 60-тан кейін жазып қояды ғой. Орын жоқ қой, ашып шығады ғой. Бар ма ол әнеме? Бес жермен жоқ қой. 0, 1, 2, 4 бар. Сіздер шатастыру үшін бұл. Иә. Осы элемент бар болса 99-дан алмастырады. Значит, индекске ашып шығады. Өзгертеді да сол мән. Ана бірінші шықпады, алмастырмады. Екінші тұрған массив элементіндегі индексте, екінші индексте тұрған 99-дан алмастырып өзгертіледі. Енді бесінші индексте ешнәрсе жоқ қой. 0, 1, 2, 3, 4. Ана жерде 30 деген шығу керек, иә? Бірісінде 30-ды 99-ды қояды бар. Заң орнына келіп, 99-ды әкеліп өзгертіп қояды. Ана жерде қояйын десе, орын жоқ қояды да ашып шығады. Мына жерде енді бесінші индексте ешнәрсе жоқ. Ол кезде ошибка қызыл болып шыға ма, или Ошибка болады. Алдым ренж болады. Сіз шектен шығып кеттіңіз дейді. Шектен шығып, ондай элемент қарастырылмайды дейді. Индекс жоқ дейді ондай.